арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Сүйінші хабар. Жерлесіміз Юлия Галышева фристайл магулдан әлем чемпионы атанды. Юлия Галышева of Kazakhstan. Америкада өткен байрақты бәсекенің финалында біздің спортшы 79 бүтін 114 ұпай жинап алға шықты. Бұл Юлияның әлем чемпионатындағы алғашқы жеңісі. Күміс медаль австралиялық Энтони Джакараға бұйырса, олимпиада чемпионы Перин Лафон қола жүлде иегері атанды. Павлодар облысында су мәселесі өткір тұр. Халықты таза сумен қамту көрсеткіші 30%-дан аспайды. Бүгінде Ақбұлақ бағдарламасы бойынша су құбырларының құрылысы жүріп жатыр. Солардың бірі Май ауданында басталған болатын. Жергілікті атқарушы билік биыл құрылыс аяқталып, тіршілік нәрі елді мекендерге жетеді деп уәде берді. Тақырыпты тілшіміз Қарлығаш Қасиетова жалғастырады. Ұзақ жылдар бойы Май аудан облыста әлеуметтік экономикалық даму жағынан артта қалып қойған болатын. Бүгінде жағдай түбегейлі өзгерген. Түрлі мемлекеттік бағдарламалар мен жеке инвестициялардың арқасында халықтың тұрмысы жақсара түсті. Жері шырайлы өлке мал өсіруге қолайлы өткен жылы сыбаға бағдарламасы бойынша шаруа қожалықтары 670 бас асыл тұқымды ірі қара алған екен. Үстіміздегі жылы бұл көрсеткішті 2 есеге арттыру көзделіп отыр. Сонымен қатар құны 231 миллион теңгеге түскен 49 ауыл шаруашылығы техникасы алынған. Алғаш рет ауданда суармалы егіс алқаптары қайта қалпына келтіріліп жатыр. Ауданымызда 370 гектар жаңағы суармалы жерлер қайттан жандандырылды. Сонымен қоса осы міне оның алғасын жауып, биылғы жылы 19 жылдан бастап тағы да 1800 гектар тағы да суармалы жерлер іске қосылатын жоспарлап отырмыз. Май ауданында халықтың саны 10 мыңнан асады. 23 елді мекен, 11 ауылдық округ бар. Ауданда ауыз су мәселесі шешімін таппаған тұрғындар осы күнге дейін сапасы төмен суды тұтынуға мәжбүр. Жергілікті билік бұл мәселені 2010 жылы қолға алған болатын, бірақ қаржы тапшылығынан кейінге қалдырылды. Міне араға 8 жыл салып, бұл жұмыс қайта жанданды. Осы мақсатқа республикалық бюджеттен 8,5 миллиард теңге бөлінді. Мердігерлер ұзындығы 148 шақырым су құбырының қазір 138 шақырымын тартып үлгерген. Жоспарға сәйкес 2019 жылы 15 елді мекен тіршілік нәрімен қамтылуы тиіс. Жылдан жылға келе жатқан өзекті мәселелердің бірі ол осы Май ауданында. Биыл енді біз ойлап тұрмыз, енді өте қуаныштымыз. Былтырғы жылы бастапқысы басын бастады міне судың. Биыл енді бұл проект 2020 жылға дейін созылмай, осы биыл 2019 жылда осы су әрбір ауылға кірсе, бұл үлкен жұмыстардың бірі деп айтуға болады. Біз үшін, міне халық үшін, өйткені қазір ең бастысы халыққа су керек. Халықты баспанамен қамту ісі де кезек күттірмейді. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында соңғы 3 жылда Май ауданында 4000 шаршы метрден астам тұрғын үй бой көтеріпті. Осының арқасында пәтер кезегін 24%-ға төмендетуге қол жеткен. Жергілікті билік ағымдағы жылы 1800 шаршы метр тұрғын үй тапсырылатынын сөз етті. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан. Алматыдағы 800-ден астам пәтер иелері кооперативі электрондық жүйеге көшіп жатыр. Енді әр кооперативтің атқарған жұмысы мен есеп қисабы арнайы ақпараттық базада сақталады. Оны қалалық тұрғын үй басқармасының ресми сайтынан көруге болады. Қаладағы көпқабатты үйлердің өзекті мәселесі жетерлік. Ол коммуналдық қызметтің сапасыздығы, жылу мен су, жарық пен тазалықтың нашарлығы. Сондықтан тұрғындар пәтер иелері кооперативтердің жұмысына көңілдері толмайды. Мысалы, бір ғана Север атты кооперативтің қарамағында 1000-нан астам пәтер бар. Ал олардың барлығына бірдей қызмет көрсету оңай шаруа емес, дейді кооператив басшысы. Біз әр пәтердің есігін қағуға мәжбүрміз. Жалпыға жиналыс өткізейік десек, барлығы келмейді. Сондықтан үйге жеке ақпараттық парақша таратамыз. Оның барлығына уақыт көп кетеді. Кооператив басшылығын тұрғындардың өздері сайлайды. Сол себепті бұл іске жергілікті биліктің араласуға құқы жоқ. Енді бұл күрмеуі қиын мәселенің шешімі табылған сыңайлы. Бұдан былай кооперативтердің жұмысы толық цифрландырылып, электронды жүйеге ауыстырылады. Онлайн кіріп, жаңа қандай сұрақтар көтеріліп жатқанын біледі біріншіден. Екіншіден осы сол қойылған сұрақтарды өздері жаңағы дауыс беру арқылы растап,
қатысалады жалпы жиналысқа. Одан кейін айта кететініміз, жаңағы қазір көп сұрақтар туындайды. Жалпы жиналыста қолдарды өтірік қойған, фальсификация дейміз ғой, сол сұрақтардың бәрі жойылады деп ойлаймыз. Электрондық цифрлық қолтаңбаның көмегімен сіз кез келген уақытта кооператив жұмысына баға беріп, пікір жазып, басшылықты сайлай аласыз. Қазір басқарманың сайты сынақ ретінде жұмыс істеп тұр. Ол қажетті ақпаратпен толықтырылып жатыр. Егер есеп қисап туралы мәліметті білгіңіз келсе, оны осы жерден көруге болады. Тарифтер мен үйдің жөндеу жұмыстарына төленген ақшаңыздың қайда жұмсалып жатқанын да білуге болады. Қазіргі уақытта Алматыдағы 800 пәтер иелер кооперативтерінің 600-ден астамы мәліметтер базасына енгізілді. Ол шамамен 5000 көпқабатты үй деген сөз. Ал электрондық қызмет толықтай екінші жарты жылдықта іске қосылады. Алмас Садуақас, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Түркістанда тойханалар мен дәмханалардың түнгі 11-ден кейін жұмыс істеуіне тыйым салынады. Бұл шаһардағы құқық бұзушылық пен қылмыстың алдын алу үшін қолға алынған шара. Қала әкімі Әліпбек Өсербаев шаһардағы ойын-сауық орындары мен мейрамханалардың басшыларын жинап арнайы ескерту жасады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек сабақтайды. Мақсұт Рысметовтің дәмхана ашып іс бастағанына көп бола қойған жоқ. Бұған дейін түрлі саланың құлағын ұстап көрген жігіт ағасы өткен жылы ғана жаңа кәсіпті бастаған екен. Бүгінгі ескерту оның құлағына ерсе естілді. Өйткені бұл шектеу шаһардағы кәсіпкерлікке әжептәуір кедергі келтіреді деп есептейді. Сол үшін жаз мезгілінде аталған уақытты ұзартса деген өтінішін жеткізді. Жаз айының сәл не алу керек, себебі 10-да күн батады. Адамдар 9-10-да біздің Түркістан халық айлам кейінде 8 сағат жұмыс істемейміз ғой. 9-10-ға дейін кешкі салқынмен жұмыс істейді. Кешкі 1-2 сағат демалсақ па дейді адамдар. Енді жазы сәл шошса болады. Ал Мұхабат Ибрагимованың мақсұтқа қарағанда бұл саладағы тәжірибесі мол. Оның дәмхана, мейрамхана ашып, қонақ үй бизнесін жүргізіп келе жатқанына 18 жыл болыпты. Көпті көрген келіншек қала әкімінің шаһардағы тыныштықты сақтап, құқық бұзушылықтың алдын алу үшін ойын-сауық орталықтарын кешкі сағат 11-ден кейін жабу керек деген ұсынысын қолдап отыр. Өйткені мейрамханаға келетін мәдениетті қонақтар кешкі сағат 11-ге дейін тапсырыс беріп, көңіл көтеріп кетеді. Ал ол уақыттан кейінгілері тек ішімдік ішу үшін ғана келеді дейді. Сағат 11-ден кейін уже отырған адамның біріншіден сол кафе иелерінің мазасын алады. Екіншіден ол азанға шейін тентіреп жүргеннен кейін ертесіден сапалық бір жұмыс болмайды. Ол біздің қаламызда тәртіпсіздікті көбейтеді деп ойлаймын. Соның үшін қала әкіміміз әр жақтама ойланып, сол шешімге келген туыры болса керек деп ойлаймын. Қолда бар мәліметке сүйенсек, өткен жылы Түркістанда болған 900-дей қылмыстың тең жартысынан көбі осы ойын-сауық орындарында тіркелген. Тіпті бір рет дәмхана қожайындарының өзі құқық қорғау қызметкерлеріне қол көтеріпті. Түнгі уақыттарда клиенттер өзара түсінбеушілік салдарынан бірін-бірі ұрып соғып, яғни қоғамдық орында қылмыс орын алып отыр. Ұсақ бұзақылық қылмыстар, бұзақылық фактілері болып жатыр. Сол себепті олар кафеге келер түнгі мезгілдерде, яғни өздерінің мекемелерін дыбыс белгілерін азайту және кафелерді болатын қылмыстарды алдын алу өздерінің охрана обеспечение IT-сістерді жалдау керек болып табылады. Айта кетейік, Түркістанда 100-ден астам мейрамхана бар. Солардың 40-тан астамында қылмыстың көп орын алатындығы дәлелденіп отыр. Енді жергілікті полиция өкілдері мен кәсіпкерлік бөлімі бірлесіп қалада арнайы рейд шараларын жүргізетін болады. Егер ереже бұзып кешкі сағат 11-ден кейін жұмысын тоқтатпаған ойын-сауық орталықтарының иелеріне 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынатын болады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Жаһан жаңалықтары. Испанияның Каталония провинциясында екі пойыз бетпе-бет соқтығысты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, темір жол апатынан бір адам қаза тауып, 100-ге жуық жолаушы жарақат алды. Үшеуінің халі мүшкіл. Мамандардың айтуынша, мерт болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін. Барлығы екі пойызда 300-ге жуық адам болған. Қазір оқиға орнында құтқарушылар мен дәрігерлер жұмыс істеп жатыр. Жергілікті полиция апатқа қатысты тергеу ісін бастады. Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында есірткі саудасымен айналысатын қылмыстық топ мүшелеріне қарсы арнайы рейд барысында 13 күдікті қаза тапты. Одан бөлек көп мөлшерде есірткі мен түрлі қару-жарақ тәркіленді. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, рейд кезінде адамдар көп шоғырланатын көшеде атыс болған. Қақтығыстан тәртіп сақшылары мен бейбіт тұрғындар дін аман. Айта кетейік, елде полиция мен есірткі бизнесмендерінің арасындағы жанжалдан жыл сайын 100-ден адам қаза табады. Олардың арасында бейбіт тұрғындар да бар.
Францияда сары жейделердің кезекті ереулі осымен 13-ші рет үй қайта ұйымдастырылмақ. Осыған орай жергілікті билік қауіпсіздік мақсатында алдын-ала шараларды қолға алып барынша қамданып жатыр. Өткен ереулде қала көшелеріне 60 мыңға жуық адам шыққан еді. Әдеттегідей сарылардың ереулі жаппай тәртіпсіздіктерге ұласып жатады. Қазір ел бойынша қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Екі ай бұрын басталған наразылық акциялардан жергілікті билік шамамен 1 миллион евроға жуық шығынға батты. Италияның Генуя қаласында өткен жазда опырылып қалған көпірді аршу жұмыстары басталды. Автокөлік қалдықтарын демонтаждау елдің премьер-министрі Джузеппе Контенің қатысуымен өтті. Қирандылар бөлшектеліп, металл трос арқылы төменге түсіріліп отырады. Бұл орынға болашақта жаңа көпір салынбақ. Оны танымал итальяндық архитектор, сенатор Ренце Пиананың жобасы бойынша тұрғызылады. Біз инженерлік тұрғыда өте қиын жұмысты бастадық. Жылдың соңында жаңа көпір салынатын болады. 2020 жылдың басында пайдалануға беретін боламыз. Айта кетейік, Генуяда 2018 жылдың тамызында маңызды көпірдің бірі опырылып қалған еді. Төтенше жағдай кезінде көпір үстінде 30 автокөлік болған. Қайғылы оқиғадан 43 адам қаза тауып, 10-нан астамы ауыр жарақат алған еді. Еуроодақ Брекзит бойынша келісімді қайта қарамайды, бірақ Ұлыбританиямен келешек қатынастар туралы саяси мәлімдемеге өзгертулер енгізуге дайын. Бұл туралы Еурокомиссия басшысы Жан-Клод Юнкер мен премьер-министр Мэйдің Брюссельде өткен кездесуінен соң белгілі болды. Ұлыбритания үкіметінің басшысы Бельгияда Еуроодақтан шығу келісімінің қай тұстарын өзгертуді ұсынған. Алайда кездесу еш нәтиже бермеді. Юнкер мен Мэй осы айдың соңына дейін тағы бір рет кездеседі. Айта кетейік, келісімде дау туғызып отырған мәселе Ирландия мен Солтүстік Ирландия арасындағы шекараға қатысты болып отыр. Келіссөз барысында президент Юнкер Брексит бойынша келісім екі тараптың жан-жақты талқылаған құжат екенін және оның қайта қаралмайтынын айтты. Бірақ Ұлыбританиямен болашақ қатынас туралы саяси мәлімдемеге өзгерістер енгізуге дайын екенін жеткізді. Шешім Еуропарламентте талқыланып, содан кейін оны одаққа кіретін әр ел бекітуі тиіс. Германияда халықаралық Берлин кинофестивалі жұмысын бастады. Биыл бас жүлде үшін 17 фильм бақсын айт. Айтулы шараға әлемнің түпкір-түпкірінен 4 мыңға жоқ журналист келген. Арасында біздің арнаның тілшілері де бар. Фестиваль туралы толығырақ әріптесім тарқатады. Фестиваль барысында қала кинотеатрларында 400-ге жоқ фильм көрсетіледі. Олардың 17-сі негізгі байқауға қатысады, яғни бас жүлдеге таласады. Сарапшылар режиссер Фатиха Кеннің «Алтын қолғап» және Чжан Имоудың «Бір секунд» фильмдерін алтын мен күміс аю алуға лайықты деп санайды. Бірақ мұны кәсіпқой мамандар шешеді. Биыл қазылар алқасына Франция актрисасы Оскар жүлдесінің иегері Жюльет Бинош төрағалық етеді. Бұл өте батыл фестиваль деп санаймын. Негізгі байқаудағы фильмдердің 41%-ын әйел режиссерлар түсіргенін мақтан тұтамын. Өзге фестивальдермен салыстырғанда бұл үлкен жетістік. Олар да осында үлеске жетуі қажет. Берлинале Еуропадағы ең маңызды фестивальдердің қатарында. Оған бүкіл әлемнің жас режиссерлері, актерлері мен сценаристері қатысады. Көп адамдар кино саласындағы жаңалықтармен танысу үшін сағаттап кезекте тұруға дайын. Әріптесімен бірге арнайы осы фестивальге келдім. Биыл одан көп күтеміз. Өзім Лондоннанмын. Бұл маңызы жағынан әлемдегі 3-ші кино байқау. Кино саласында істейтіндердің түгелі оны асыға күтеді. Киномарафонға қатысу ойымда жоқ, бірақ кейде қызығып кететінің соншалық, тек фестивальдің соңында көздеген 3 фильмнен едәуір көп көргеніңді түсінесің. Бұл жолы Жапонияның анимациялық фильмін және Кениядан қандай кино әкелгенін көргім келіп тұр. Сондай ақ досым түсірген «Жеңіл махаббат» фильмінің тұсаукесеріне шақырғанына ризамын. Байқау жеңімпаздары 16 ақпан күні анықталады, ал ұйымдастырушылар кинотеатрларда 334 мың көрерменді қабылдауды көздеп отыр. Бақтоп Таева, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Германия. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.